көрсетіп көрсетті. Вот. Опты, күшті орналасты. Мне кім айтат енді? Мынау деген тап-таза керемет. Мы пришли сюда. Иттермен алысып, мне қыздар келді. Мындай бізде астанада иттерге арналған үй салып берді 1,5 квадрат мне. 700 миллион теңге бөліп. Мына жерде вот 700 на 700 миллионов, почти 700 миллионов построили дом для собак. Пожалуйста, вот они, собаки. Многодетным денег нету, а собакам қаңғырып жүрген көшеде иттерге мне үй бар. Көрдіңіз ба? 1,5 квадраттық үй. Мне акимат говорит, денег нету. На содержание собак в день, я не знаю, сколько там уходит денег в день. На одну собаку, то ли сколько там, 20 тысяч или 10 тысяч, или сколько у вас там уходит. А ребенку, многодетной матери, на одного дают 10 тысяч в месяц. Вот так вот. Наши дети хуже, чем собаки. Хаски, Алабаянда. Біз енді мұнда бүгін аналар келдік. Бізге постоянно барып, бақытша болсын тұратын, немесе бақыт отбасы болсын, баспана беріңіздерші деп шарға келді. Бізге айтып, бізде бір тиын ақша жоқ, біз ешқандай көмек бере алмаймыз дейді. Неге бізге осы үйді бермеске? Итте. Мына иттерді бағып береміз. Неге солай істемеске? Неге бір қаңғып жүрген иттерге мынандайды? Әңгіздерде үйді салатта сонша миллион ақшаны бөледі. А неге мына далада қаңғырып жүрген аналарға, балаларға неге бұлар көмектеспейді? Мынандай иттерге бергенше. Иттен теңеп отыр. Иттен де жаман болдық қой сонда халық. Біздің бала шағамыз иттен төмен болып тұр. Иттердің ахуалы жақсы болды біздің ахуалдан қарағанда. Менің бала шағам жаман временкада тұрады. Адам бойымен бірдей. Бұл иттер мынандай кеңседе керемет ғимаратта тұрады. Қане әділеттілік. Менің балаларым өсіп осы елге қызмет етеді азаматы болып. Мына иттер олардың жаңдекші бір адамдардың шенеуніктердің қызығы болады ақша тігетін. Қане әділеттілік? Бұл дұрыс емес. Мен тұрғым келеді бала шағаммен. Иттермен алысып енді міне мамалар келді. Уақытша бері баспана десек жоқ, жоқтан басқа айтпайды. Тұрғы міне үйт. Негізі мен сендерге айтайын, мұсылманның заңында и біздің заң ретінде да ешқандай заңда иттер адаммен бірде тұрмайды. Никак. Неге? Во время войны люди питались этими кошками и собаками. На то пошло. Во время Советского там Союза... Шошқаға, мен соны айтайын деймін. Шошқаға ақша бөледі, итке бөледі. Шошқа асырасам, бір шошқаға субсидия қанша? 150 мың теңге. А бір балаға, біздің балаларымызға пособие 10 мың теңгені, 21 мың дедік, оны көпті көрді. 10 мың теңгеден бөліп, енді бетімізге ұрып отыр. Сендерге пособие төленіп отыр деп, айыспын алып қойды. Шығып кеткен, құрттап кеткен ана ғыспыға тамақтарын береді еще. А иттерге күніне ақша бөлінеді? Мына бір алабай менің 5 баламын тамағын жейді. Бір балабай жейді. Бір балам жей алмайды, оның бір итті жейді. Для кого этих собак содержат тут? Для кого? Кто-то, чье-то развлечение это? Кто-то, чья-то прихоть, эти собаки? Пусть эти волонтеры или кто этими собаками занимается, пусть сами асырап көрсін бір күн сол иттерді. Неге біздің үкіметтің мойнына іліп қояды қаңғып жүрген иттерді? Не, германский овчарка. Мен оны білем, себебі мен мектепте көргем оны. Германский овчарканы асырау оңай емес. Ол арнайы не салу, укол салып отырады оған. Міне, біздің акимат не істеді? Біздің акимат аналарды иттермен күресіп қойды. Міне, вот ақа. Комната, вот. Там вы видели же статью? Мыңнан асық, қаңғы жүрген адамдар жүріп отырады оған. Не, пожалуйста. Аналар иттермен күресіп отыр. Мына қарашы, мынаны қаншама бекерден біреуге ақша беріп отырмыз. Неге осында бізге тұрмасқа? Вот коридор. Бос тұр міне. Бос тұр. Но новое все. Пустой тұр. Пожалуйста. Ал уже суық түссе мына иттерді алып кіреді. Адамдар далада қаңғырып жүр. Балалар, аналар. Комната, смотрите, какие там. Ішінде қанша бөлме екен? Бір бөлме екен ба? 1,5 квадратына кеше оқыдық қой.
Вот так вот, народ. Смотрите, как Акимат говорит, что нету денег. Вот вам и денег нету. Мне. Пожалуйста. У нас в стране все есть для собак, для свиней, для животных. У нас в стране все есть, а для детей у нас в стране выделить ничего не могут. Пожалуйста. Для кого содержат? Вообще, знаете, запрещать надо, запрещать. Зачем вообще они этих собак плодят? Чьи это собаки? Кто-то же их же притащил сюда, расплодил их и раскидал по всему городу. Вот. Сонда байлардың иттері осында жақсы жерде тұру керек та. Сойып тазартқан шығар бұлар. Немене қасайды деп ойлайсың? Мы не в Корее живем, чтобы этих собак резать и раздавать. Вот такое здание, 1500 квадратных метров, построили для собак. Для детей построить не могут. Не корни дерма. Хотя Акимат жауап берсін енді. Сейчас мы найдем администратора здания, потом заново я выйду в эфир. Написано здесь. Да, написано. Не выходим мы, не выходим. Мы здесь будем жить теперь. За счет Акимата бюджетных средств это построено. Да, и терге қаншама тамақ, мысықтарға қаншама тамақ, неге соны? Неге шақырам деп қояды бізге. Шақырсын, немене итпен мышықты асырағанда бәледей болады. Не адам асырай алмай ма, асырасын үкімет. Мышықпен ит асырап жатыр ғой, адам одан болды. Шақырам шақырсын ба? Жоқ, үйді ешкім тегін сұрап жатқан жоқ қой. Хотя бы аренды беріңдер деп жатса да, жоқ деді ғой бізге, бір тиын жоқ, дым жоқ, сендерге бермейміз. Неге міне, неге міне мынаны бермеске? 1000 квадрат. Зарлап сұрап жатыр ғой, зарлап. Бетеге біреуге 120 мың төлегенше 50 мың төлейді деп айтады ғой. Иттің корымына 10 мың теңгеден төлейді. Ана қымбат корымдар жеп жатыр ғой ана мысықтар. Көшеде жүрген әшейін мысықтар аналар. Мысықтан жаман болып тұр ғой біздің балаға. Мысықтан иттен жаман болып тұр ғой сонда. Жарайды анау байлардың иттері екен. Қымбат. Біреуінің өзі 5-6 миллион. Жетімдерді де шығарып жіберіп жатыр ғой. Иә, вообще қалай. Алматыда. Бергенде Алматыда шығарып жіберіп жатыр. Мына жерде, мына жерде итті мысықты асырамақшы ма? Мына жерде қаңғып жүрген итті көріп жатқан жоқпыз. Мына қаңғыған иттер емес, кәдімгі қымбат-қымбат иттер мынау. Значит, олар бизнес жасайды, оларды асырайды, сатады. И біздің этот. Барсаң қазір міне алабай үлкен анау үлкен иттер овчарка иттер. Жоқ, біздің халықтың счетынан бюджеттен ақша бөлінеді, салады, бәрін асырайды. А өздері развлечение ретінде қолданады. Бізді айта берсін. Ит төбесі. Мына кәдімгілер барып уақытша баспана сұраса, общага сұраса жоқ дейді. А итпен мысыққа бар. Мына иттің ваннасыны, туалеті ішінде бүкіл условиясы ғой мына жерде. Мына жерде кемінде бір 100 отбасы сиіп кетеді ғой мына жерге. Кемінде 100-ден көп сиеді ғой. Қымбат, қымбат корм жеп отырған бар. Бізге анандай айспыға құрттап перловка беріп жатыр ғой перловканы. Овсяның ішінде гужайларды көрдіңдер ме? Менде қапқара оны мысыққа бермейді, итке бермейді. Серімен менің балам жеу керек оны. Пособие бөл десең, пособие бөлмейді. Бұжық тыжық қып сондай жаман күгіріп кеткен, жаңағы шүбін бір бәле түсіп кеткен сондайларын беріп жатыр. Бала басына пособие тағайындасын. Иә? Айыспа алдағанын қойсын. Болды, ақымақ емеспіз. 42. Жердің асты мен үстіндегі байлыққа біздің балаларымыздың бүкіл халықтың несі бар, несібесі бар. Алдағанды қойсын болды. Жеген коррупция тоқтатылсын жалпы. Жемқорлықты қойсын болды. Айналып жүресің да? Қараш қандай нені жерді соншама қаншама жер. Еркектер ме? Үй соғылатын жерді. Көре берсің. Яғни адам келді. Адам дей ме? Иттерін босатып жіберіп жегізіп жібермесе? Адамнан қорқамын. Қаншама материалдар жұмсап осы иттер үшін. Жерді жер.
Мы народ. Мы ваша власть. Какая частная территория? Это государственная территория? Чье это? Покажите госакт. Покажите, чье это? Чья это организация? Кто курирует эту организацию в Акимате? Чья это организация? Ну, а это что? Государственное учреждение, правильно? Значит, государственная территория. Почему вы говорите, что это частная территория? Кандай Микеменко? Кандай Микеменко? Кандай Микемен это? Что такое ветсервис Астана? Ветеринарная служба. Что они, чем они занимаются? Профилактика. Чего? В городе профилактика. Какая профилактика? Поставить бешенство. Которые иттерге. Потом? Подождите, потом. Жануарлар, кажа сайм, хан алам жануарлардан. Вам не смешно самим? Балларын хан, біз олимпке ақшаға тапсырамыз. Сендер иттерін хан тек зерезіндер басын, да? Қуарзындар, ой, сендер таза. Мен сіздер түсінбедім. Еші тегін ба? Олимпке біз ақша төлейміз. Е, олимпке. Сіздер тегін иттерден анализ аласыздар. Біз 10-15 мыңға балдардың анализін тапсырып жүреміз, я, халықтың нелерін. Сонда сіздер иттерге қарайсыздар. Мына жерде күміс алқа, алтын алқа, қамыр жүреді. Сонда мына итті, не, можно я вам один вопрос задам? Подождите. Үкімет аударады. Подождите, қыздар. Мына иттерден қандай пайда сізге? Вопростың маған емес. Кімге? Жоқ, қандай пайда сізге? Жеңішке келдім, сол жерден. Ешқайда бармаймын, бұл жерге келсін бастықтарымыз. Осы жерге келсін. Қазір мына кадетнің бәрі келеді. Осы жерде тұрады мына кадетнің енді. Кетіп отыр, келсін келетін. Біздің уже тұратын жеріміз жоқ, әрбіреуімізде 20 квадрат метр. Вот вы считаете как? Ваш ребенок дороже животного, кошки и собаки? Вот, вы мне ответьте на вопрос по-человечески, нет, просто по-человечески. Вы считаете своих детей дороже, выше это, собаки и кошки? Адамнан жануар выше тұрмайды. Все. Выше тұрта жағдай. Все, енді не дейсіз, мне мына халық, мне мына халық далада тұрватқан халық. Жағдай, менің жағдайымна жақсы мына тұрғанда. Мне мына жерде тұрамын. Мен алты балалы күміс алқа алдым. Бастығыңызды шақырыңыз. Мен жақсы тұр. А иттікі менікінен жақсы тұр. Бастықты шақырыңыз. Сенің айтқан сөзің. Это, подождите, подождите, вот так здание тогда. Здание это акимата? Здание ветсервиса. Здание. А ветсервис на кого работает? Мы коммунальные предприятия. На кого? Кто ваш руководитель? Данияр Абдулов. А кто? На кого он работает? Акимат. Все. Ахмет были бы. Ахмет. Зовите, кто такой Данияр? А какой, подождите, подождите, а кто курирует? Нуркенов? Жилье или кто? Жилье для людей Нуркенов курирует, а жилье для собак и кошек кто курирует, скажите? Нет, даже, қыздар, если, даже бар ғой, Америкада бомждарына даже пособие төлейді. Америкада? Вот Америкада бомждарына ақша төлегендіктен, Америкада осындай жекеменшік ашып, мен түсінетін едім. А бізде адамдар, бала шағамызбен, 80% мына кедейлер, Қазақстанның халқы, қазақтар толқы. Оның ішінде баспанасы жоқ. Бәрі қаңғырып жүр. Бәрі 120 мыңдап. Вот тут люди сейчас спрашивают, может быть это гостиница для собак? Потому что там брошенных нету, говорит. Точно. Вот люди в прямом эфире спрашивают. А, может это гостиницу вы содержите? Почему гостиница? А? Мы алпскими стоим дикторда. Вот. Подожди. Бальбалайк, подождите. Алпыску неге неси сол итпен. Алпыску неге неси. Біз қала тұрғындар, если керек десе, соларға береміз. А если керек емес болса? Если керек емес болса? Волонтерларға береміз. Волонтер не істейді ол мен? Ажан өздері. Онда сізге ондай ұсыныс. Бүкіл волонтерді жинаңыз. Бүкіл иттерді волонтерға таратыңыз. И мына жерде многодетнилер тұрады. Болды. 60 күн болған болса болды. Жоқ, біз ақ алайық, ана итті сатамыз. Қымбат сұрайды анау. Э, они сами продадут. Дяденька! Дяденька, мы пришли сюда на своей земле, на своей родине стоим, на своей земле государственной. Чья? А мы кто? Мы кто? Мы кто такие? Мы власть! Мы власть! Мы народ, есть власть! Мы народ! Вы на мы народ, есть
есть власть. Да, там басы. На какой на территории? Вот на эту территорию. Мы не к тебе домой пришли, дяденька. Мы не к тебе домой пришли. Вызывай, вызывай. Я к вам домой не захожу. Это не твоя собственность. Это не моя собственность. Ну тогда молчи. Отвечаю. За что отвечаешь? Государственную. Стой тогда, молчи. Вот, сейчас полиция выйдет и разберемся. Все, давайте. Ахмед тоже шакр, Варжа, вызывай, давай. Конечно, да, разберемся. Мы ждем, почему стоим. Вы заходите я сюда? А почему мы не можем заходить? Потому почему у нас дети ходят на улице живут, а собаки в полтора этаж, в 1500 квадратном помещении живут? Вот вы больные или как вообще? Пусть сюда придет руководство. Мы будем еще ваше руководство искать. Пусть сам идет сюда. Это его проблема. Пусть сюда едет нам оттуда. Жена, Женя он или где он там? Женя, к Абдулову. Пусть сюда. Кто такой Абдулов? Пусть идет сюда. Директор, останавливает сервис. Ну, пусть идет сюда. Вызывайте, если вы свое руководство боитесь. Вызывайте его сюда. Мы не боимся никого. Ну и все. Понимаете? А что вы? Пуганы, что ли? Нас пугать не надо. А кто вас пугает? Кто вас пугает? Ну и все. Потому что незаконно проникнули. Куда проникнули? К вам домой? Это государственная территория. Государственная. Государственная. Государственная территория. Государственная территория. А вы что, государство? Конечно! Вы на каком а мы кто? Сюда мы народ и мы власть. Вы народ. И мы власть. Вы сначала обратитесь к руководству. Пусть идет сюда. Потом сюда вас позовут. Не ори на меня, понятно? Не ори. Не ори на меня. Я не ору, я субординацию так соблюдай. Субординацию соблюдай, понятно? С кем я субординацию? Иди отсюда вообще. Маску оденьте. Маску оденьте. Маску оденьте, слюни свои распыляете на нас. Вы давайте. Маску оденьте. Оденьте. Санитарные нормы соблюдайте. Маску оденьте. Маску оденьте. Выходите. Маску оденьте. Выходите. Вы здесь посторонние. А что вы нервничаете? Что дрожите? Маску оденьте. Посторонние. Мы не посторонние. А на наши налоги, на наши деньги построено это. Вы работники. Мы народ. Сервиса, мы, а? Мы народ. Работники. Все. Мы народы. Народы, да, народы вы. Народы. Народы. А что ты ржешь? Она на своем родном языке разговаривает, акцент я у нее. Я не слышу. Казахша. Она тебе объясняет. Дяденька. Блин, блин. Не саха найтам. Не, не айтам саха. Бернат, бен, казахша снай жанах найтан. Бернат, бернат, жана не дедің сен сандалып тұрпығы? Не дедім. Айт, не дейсің? Айтам. Айт. Қазір полиция келет, айтам. Давай, давай. Брат. Келемесі, полиция келсін. Мы уже привыкли, полиция. Пьяный, еще пьяный он. Еще сейчас вы вызовете вытрезвитель, пусть вас заберут, что вы пьяный собак охраняете. Өшірмей мен де қазір келеді ғой бізді қазір ұстайды ғой мына жерден. Міне қыздар, пожалуйста, иттерге міне салынған 1500 квадрат. Итті түсіріп келдім ғой, хаски, алабай, мықты-мықты иттер. Үлгересің. Үлгересің. Келе жатқан жоқ па? Жатқан жоқ. Жай орыс. Е, керек жоқ. Там даже вон, смотрите, поставили лестницу для инвалидов. Вот это кресло или что это? Клетки, видимо, ставить. У нас в подъездах людям, инвалидам, там где-то в каких-то организациях не ставят. А здесь поставили, видите как? Акимат, что? Кыздар, ашықой? Ашықой есік? Даурен не хочет разговаривать с вами, да? Даурен, мне кажется, звонят, занят у вас. Ага. Нет, вот он, Саким Аттакерсон, он да, бізге. Адамдар келіп, жауап берсін, на уйды, не үшін салды. Горизон звонды сағын алады. Да,
басқа алмайды Дәурен. Фариза звонды саған ала ма? Дәурен, тек Фариза звонды. Фариза айтып көпті. Бір звонығымды алады Дәурен, менің жаны сүп қорқат деп айтып көпті Фариза. Бес қатындарын алын айтып өткенде, министрсіне кіргенде. Мен бір звонықты алдырам деді, бір звонықты алдырып отырдық қой, которая түнге дейін. Міне бар ғой қасымда. Біз звондап отырық, жазып отырық, жауап берген жоқ. Фариза бір звондап еді, жетіп келді. Ұшып келді ме екен деп ойладым мен. Сонда баба Мұратов тек қана өздерінің таңдаған таңдаған әйелдер таңдап алған ба сөйлесетін? Алмай жатқан кезде сразу алды деп. Сондай ол кісі. Естіп жүрсің құлағы болса. Адам айтам. Адам таңдайтын болған ғой. Жауап бермейді бізге. Бізде просто адамдармен сөйлеспейді олар. Айқайла деп тұрған адаммен сөйлеседі болғаны. Тек айқайлай беру керек. Пайда жоқ та. Жоқ, айқайлай берген адаммен сөйлеседі. Иә, со Паризамен сөйлеседі. Ана Паризам. Акимат, акиматтың адамдары егер көріп тұрсаңыздар, келіңіздер. Мына жерге бізге жауап беріңіздер. Немесе біз қазына есікті бұзып кіреміз. Сындырып кіреміз, қамалсақ қамалып кетейік. Иә. Біз қаңғырып жүргенше, мына мысақанада қамалып кетіп қарасақ. 20 квадрат метрде тұрып, мен балаларыма ешқандай сабақ білім бере алмаймын онлайн түрде. Ол ана Вон они, вон они вышли. А кто такие? Работники шарующие. Кто вы, кем работаете здесь? Кто вы такие? Ребята, вы кем работаете здесь? Чё там? Сколько питания! Смотрите, для собаки. Альфа Док. Мы на балларга осындай питание алып бермейді ғой. Ё-моё. Нанғарандар целые склады для собак и кошек. Балларга алып бермейді ондай нәрсе. Ё-моё. Целые склады, склады у них тут. Шығындар, жүріндер. Мысықтыкі, иттікі, импортный табақтар жүрді ғой, қарасай сен. Насташ? Былай ұстап тұр. Екен ұстап тұр, шығым не етін ағыз. А мы завидуем кошкам и собакам, как они живут и питаются. Хотели просто... А что, нельзя? Собаки не могут поделиться? Нельзя туда заходить. Это склад. Ну, мы поняли, что склад, судя по тому, что пропадет, а? Ну, там у вас такие мешки в карман, мы точно не положим эти ваши мешки. А почему склад не охраняется и не закрывается? Почему склад не закрываете? Потому что вот люди вышли оттуда. А что они там делали? Считали. Что считали? Вот с прокуратурой пошли, остановим их. А что это? Прокуратура! Прокуратура, иди сюда! Прокуратура даже в курсе, что у нас дети. Детям жрать нечего, а собакам они приходят, проверяют. Охранник сожрал и собачью еду или нет. Вот вам, пожалуйста, прокуратура. Прокуратура, стойте! Вы что, уходите? А? Прокуратура! А, прокуратура! Вот у нас прокуратура ездит на Ниве 742 СВ. Вот прокуроры. Вы какие прокуроры, вы мне скажите? Вот запомните их лица, это прокуроры якобы. Нам сказали, сендер бала шағын тамақтарын тексердер. Осы мемлекетте жұмыс жасайсыздар ма, неге қашып баратсыздар? Ау, прокуратура мырзалар. Прокурор мырзалар, сендерге сөйлесіп тұр халық. Да им пофиг. Қашып баратсыздар, еркексіздер ма? Им пофиг, вот. Юбка белая, юбка. Бля, очки мұқып кеткен қараш. А? Очки мұқып кеткен. Саған қызық. Позор. Вам самим за детей не стыдно? За народных детей. Почему мне стыдно должно быть? А? Почему? За что стыдно? За то, что они на улице живут, а собаки дома. Кто на улице живет? Дети. Мы. Дети. А вы дети? Детьми. Их дети. У каждой по пятеро, по шестеро, по десять детей. Шестеро детей у меня. Ну а как вы тогда живете?
Как же? Если ваши дети метров живут? Айналайн, а как эти собаки жили до этого? Без понятия. Вот и все, и вам не должно быть тоже без понятия до всего этого. Пусть освобождают помещение. За ваших детей вы сами должны. А за собак кто должен? За собак кто должен? Кто их наплодил здесь? Откуда они появились? Ну вот и все. Какая природа? Ну и дети тоже от природы взялись. Правильно, ну родители-то у детей-то. А у собак что, нету родителей, что ли? Ну я вас умоляю. Это же безмозглые существа собаки. Дяденька, баста хатерманс. С детьми не надо сравнивать собак. И значит, вы и у вас дети есть или у вас детей нет? Значит, ваши дети ниже собак? Значит, ваши дети ниже собак? Я не сравниваю у него никого. Понимаете, вы сами спровоцируете здесь. Никто не провоцирует. Никто не провоцирует. Вон даже для собак из резины мебель сделал. Как вы сказали только что, Баста? Он же как какой-то руководитель. Пусть сол гесен. Руководитель гесен, руководитель. Осы жер. Автоцон. Келіңіз. Возле автоцона. КМБшники. Вот прям сзади автоцона построили питомник для собак. Питомник для собак выглядит лучше, чем квартиры для многодетных. Все условия. Асфальт поселили. Саламатсызба. Мы вас слушаем. Мы пригласили. Сіз ана кісіні тыңдамайсыз ба, сол кісі? Біз шақырған жоқпыз ғой, ана кісі шақырды. Қазақшалап сөйлеңіз, қазақшалап. Ана кісі шақырды ма? Ана кісі шақырды ма, сонымен сөйлесіңіз. Біз ешқандай қылмыс жасаған жоқпыз. Сіз ешқандай өндірген жоқпыз. Жай келдік, аралап, көріп, иттер қыдырғанда біз қыдырамаймыз ба не? Көрдіңіз ба? Көрдік. Көрдік. Қайын неге тағы шықпайсыз? Неге шықпайсыз? Біз керек адамын керек. Біз сонда ит құрлы жоқпыз ба, иттерге салып тұр, пәлем бай, миллионды ажыратып, иттерге тамақтарын. Сонда біз қазақ қаңғырып жүру керек па, қайдағы жоқ иттерді әкеледі, мынандай үйлер сап береді. 12-15 квадратта біз тұрамыз. Мына помещение. То есть мынау далада жүрген, далада ана қаңғырып, 5-6 баламен квартирада квартира көшіп жүрген, и то бізді жақсы квартиралыға алмайды. 5-6 бала бар, бұған мына премиан, көлке жаман жерде. Мына жылда біреу старший бар ма? Осы жерге? Қалай старший? Үйге қалеп келдік. Бізге постына жақтан үй берсін. Ана иттерін өзіміз жақпақ береміз. Атымшылықты шақырып атық бұл жерге. Полиция. Дәурен тұрып көне берет. Порттат жіберейін деп кеген жоқ, аружа жоқ бізде. Біз халықпыз. Халықтың есебінен салынған. Иттің жағай мен бала шағам, мен 6 бала шағам анасымын. Халықтың есебінен салынған. Халықтың есебінен салынған. Халықтың біз соны талап етуге келдік. Іштерін көрдіңіздер ме? Мына жерге келген. Мына акимат себебі сол. Біз үйсіз жүрміз, иттер үйі бар. Бізге беру керек. Неге итке беріп қояды? Неге мысыққа беріп қояды? Бізге бесі бар. Неге бізге үй салмайды? Неге 120 мың біреудің қалтасына төлейміз біз? Біреуге төлегенше өкіметке неге төлемейміз 30-40 мың теңге? Мен өзім сөйлеймін, болғаны мен одан жай сөйлей алмаймын. Мен жай сөйлеп тұрмын. Мен келесі айда мысалға балаларымның тамағын уайымдап отырмын. Келесі айда не беремін? Себебі АСП-ны төлемейді уже. Ал бұл иттердің тамағы складта қуап пен қапшықпен тұр. 6 айға жететін тамақ. 6 айға, жарты жылға жететін тамақ тұр ана иттерге. Неге сіздер осыларды қада қолғамайсыздар? Қолғамайсыздар. Мысалы, мына дұрыс емес. Қорқады ғой бұлар. Бездомный иттерге пәлен бай мың ақша бөлініп жатыр да, ана сұхбат. Феруза, бұлар қалай қорғалады? Бұлар солардың сөзін сөйлейді. Бізге пойсыз акиматтан келсін. Не, подождите, вот так, простите. Сіздің балаларыңыз бар ма? Сіз балаларды иттерден жоғары қоясыз ба? Енді адам баласы бәрі жоғары. Енді қай бетмен иттерге осындай ғимарат салып қояды, а балалар қаңғып жүреді. Қай бетмен 5000 теңгеге 5000 9000 тұрады. Екі жігіт шықты, прокуратураның адамы деді. Берген сөйлесек десе қаштар қасына қарамай екі жігіт. Қарамайды, есік қарады.
Брат, на его сайте, брат, ранга там ли? А жарить сюрприз, он дарит, а на нас канекин. Но жиди не варикин, бить карат каш проканекин. Енді ана кірсен сұмдыған жетеді тамақтары, эмпатты тамақ. Алтайға жетеді тамақ. Полиция емес, адам ретінде. Алтайға жетеді тамақ. Вот сядь, глуша тут, видимо. Ана ашып тұр есік. Қазір ана орысша отырса. Жан бастығың неге келмейді енді? Бастығын шақырды ғой, неге бастығың келмейді? В общем, акимат, акимат, смотрите, біз қатындар барады ғой, бәрі да, қатындар демей қой, әйелдер да. Барады да, аналар бәрі акиматқа да. И акимат айтады: "Бізде ақша жоқ", говорит. "Бізде біз үй сала алмаймыз, бізде спонсор жоқ". Е, сонда иттерге ақша да, спонсор бәрі қайдан табылып отыр? Қайдан шығып отыр? Сонда балалардан артық па иттер? Артық болып тұр ғой. Соны айтыңызшы маған. Во время войны, да, собак, собак и кошек ели люди. 37-е года, друзья. Она, потом из них мыло делали, семигенстеды, да, например. О, иттерді, кім оны, он туады ғой бір-бірден, друзья. Друзья? Значит, ол алабай деген пород, породистый иттер жайдан жай далада жүрмейді. Значит, ол калторы там алат, өздері бойцовые там игры все устраивают, а не нужны иттерді келіп осы жерге тапсырады. Сонда үкімет не үшін біреудің за чьё-то удовольствие почему должны платить наши дети? Жоқ, полиция мырза, егер бір олигарх осыны сатып алып өзі өз бетінен. Я, али меценаттар істесін. Бірақ жаңағы осы зданияның өкілі айтты, өз аузынан қыздар естіп отыр. Акиматты дер. Пожалуйста, өздері ақша жинап салсын. Жай ғана барып иттерін қараңызшы, анау қаңғып жүрген. Пошлите, вместе пойдем посмотрите. Көріңіз, қаңғып жүрген иттерге ұқсамайды, кәдімгі үлкен кішкене алабай иттер қазір. Охранниктар, сіз жүрніз, сіз жүрніз, чтобы завтра вот прямой эфир бәрі көрсін. Ой, кешіңіз, итті көрініз. Қандай итті? Просто сіз таңғаласыз, көрініз. Это қаңғыр жүрген иттер емес. Это кто-то свое удовольствие этих собак развел, а теперь на шею нашего народа повешал этих собак. Пошлите посмотрите. Там хаски, там алабай. Там такие овчарки, идите посмотрите, там дворяжек нету среди них. А? А? Никто ничего не нарушал, мы ничего не взламывали. Маскан делает тревожную пету. Маскан делает тревожную пету. Мы на жерде бізге бастығын шақырып бермеші, или акиматтан кісілер келсін. Акимат адамдар қазір келеді. Келсін, да? Сіз 9 адамсыз, мен оны жағын білмеймін қазір кім келеді акиматтан. Ана иттеріңіз көрейікші, жүріңіз. Пройдемте вместе. Нет, я хочу вам показать собак. Посмотрите. Ол бар ғой, қаңғырып жүрген иттер емес. Ол біреудің асырап атқан, который уже не могут участвовать ни в каких играх. Уже списаны, списаны алабайлар. Бота. Бота, фамилия, отчество, как обратиться. Просто бота. Джо, это верно, бота. Бота, тут у них получается Астана ветсервис. Организация. Организация. Чья организация? РГТП на ПХВ. Кто руководители? Кому относятся? Руководитель со слов, вот я записал у них, Абдулов Данияр. Ага. А кто, кому он относится? Подчинение кого? Акимата. Вот и все. Акимат это что? Это наше, правильно, государственное? Значит, мы тоже имеем право здесь находиться. Үш гектар жер. Он бәрі статияда бар, информбюроға кіресін, бәрі жазылып тұр ол жерде. 700 миллионов на это здание выделили. 700 миллионов выделили. И терне асырауға күніне, даже операционный зал степерді білесіз ба, біздің детский больницаға бар көн, железнодорожный больницаға барыншы, мен мамам жақты, там операционного кіріншы. Там бичхана бар ғой, бичхана. А иттерге элитный операционный зал салып берді. Сіздердің де, например, роботыларыңыз сатсы батыр, баспадағы батыр, сонда ел жерлерді жөндемей. Неге мұнан салып, неге мұнагодетнеларға бермейді? 5-6 баласы бар, көшеде жүр, төлей амай жүр ақшаларын.
қайдағы жоқ итті қаңғырып жүрген иттерге салғанша, мына газетеларға бес үй жоқ, жай жоқтар тегін берсін деп атқан жоқ. Не только мына газетеларға. Инвалид бар, балаларда, сонда семьяларда бар, жалғыз бастыларда бар. Қашыма далада жылап жүр ғой қазір міне. Жоқ, халықтың бір бөлігі жетісіп жүр. Бәрі отыр ғой, инвалидтер отыр. Бақалар ойнап жүр ішінде. Алты баласы бар. Өзі жетім қыз. Жылап тұр, физика көріп отқан жоқ қой, сізге көреді ғой. Завод фабрикасы болса другое дело. Бір достойный. Мен бірге азаннан кешке шейін таңертең 7-де кірем, кешкі 8-де шығатындым мектептен. И то мен бір бөлмелі үй ала алмадым. 11 жыл, 15-16 жыл стажым бар. Бір бөлмен. Ал акиматқа кіреді жұрттар. Бір жылдан кейін үй алады. Мен таң қалдым. Кешегі мынау пенсионный фондта анда жинасаңыздар, үй ала аласыздар дейді. Ол өтірік, ондай пенсионный жоқ қой. Ондай ақша жоқ. 270 мың теңге айлық алу керексің оның үшін. 29 жастамын, менде 2,5 миллион қайдан бар. Менде жоқ ондай пенсионный фонд. Не ездили, акимат тоже ездили. Акимат сказал, детям нет, только собакам. А почему наши дети, что, хуже собак, что ли? А что они не ответили вам на это? Вот, я знаю, ответили. Они ответили. Они ответили, вот факт. Понятно. Дом построили с собаком. Собакам построили. Вот пусть они придут сюда и ответят. А чего вы стоите, ухмыляетесь? Потому что вы своих детей ниже собак считаете, значит. Раз вы стоите над нашими детьми, ржете. Вы своих детей хуже собак считаете. Какой вы отец тогда? Мо бағандан бер маскасызда жүрдім. Масканы мен қойып ересіп тұр ғой көрмеген. Так же, как и вы. Білгенін айт. Так же, как и вы. Жоқ, бұл жерге ұрысуға келген жоқ. Мы сюда не ругаться пришли, это он начал неадекватно ругаться. Әділеттілік. Неге халықтың есебінен, неге менің балам? Ақыры иттерді жақсы көрсе, өзінің үйіне барып апарып бақсын сол иттерді. Документы покажи, что за документы? Тұрмыз да, бұл жерде жұмыс істейді. Бірақ та үндемей тұрсын лучше. Ешқандай спонсор жоқ. Ешқандай спонсор жоқ. Акимат төлеп отыр ақшаны бәрін. Пусть покажет. Не открыты там на... Да. На проволоке. Ну, открыты? Да? Я? Конечно. Ашық тесік бәрі жа. А зачем вы за свои деньги покупаете, когда вы там питание, корма сколько лежит? Понимаете, ну ворота же не должны быть открыты. Ну правильно. Понимаете? Ну значит, акимат не может содержать, значит, это здание. Значит, жильцы сами будут содержать это здание. Видите? Кыздар, акимат, оказывается, на здание содержать это алмайды. Сол үшін сендер тұрып алсаңдар, мына жерде өздері содержать етесіңдер зданиені. Жақсы ғой? Бір-бір үйден алдық, бір-бір комнатадан. Қайтеміз енді, далада қаламыз ба? Не істейміз? Бір-бір комната емес, екі-екі комнатадан алдыңдар. Мейлі ғой енді, жеті балам. Мысықтан артық емес шығарсың сен? Здание построено специально для животных. И что? Там же вольеры стоят. Уберут вольеры? Жағдай болса, онды кіре саламын. Жағдай болса, болды. Лишь бы там туалет, душ, ванна болса, болды. Отопление есть, да? Отопление есть. А лучше им главное отопление, тепло. Қаракан, бақалар жоқ зато таза. Иә? Міне таза. Ал бақалар, бақалармен ойнап жүр ғой. Балаларымның ойнайтын ауласы бар, шөбі бар, таза ойнайды мен балам. Бұл маған жетеді осы. Маған осы жетеді. Қоршаулы машина тоқтайды. Иә? Уайымдамайсың, басын соғып кетеді деп. Бірақ бір ұрлап кетеді деп не уайымдап милиция қойып жүр. Жоқ, мына жердің кеңдігін қарасаңдаршы, мына жерге екі үлкен не үй салуға болады ғой. Иә. Бүкіл мына газет. Иә, ақыры мына жерде смотрите. Они говорят, у нас коммуникации нету. Мына жерде салсын, они қаңғырып жүр. Қара, қан, сколько земли. Болата. Ол бір прокурордың участогы шығар, қайдан білесің? Депутаттар алдын ала сатып алатыны бар ғой бүкіл үйді. Бүкіл жерді. Жерге тигізген егізбеңіз, жерге тіпті тигізбеңіз. Ана қоңыр зданиені айтпай ақ қояйын, кімдікі? Ана пенсионный фондты депутаттар өздеріне шығарған негізі. Өздерінің ана зарплаталарымен есептеп шығарған да оны бәрін. Жасым 40-қа келді. Менің пенсионныйымда миллионға жетер жетпес қана. Адамның күлкісі келетін заңдар шығарады. Қалай ол? Қалай сонда? Тағы да ол миллионды алу үшін тағы да условия қойып қойған. Бәрі өздері үшін. Өздері үшін. Өздері сол пенсионныйдағы ақшаны алып, девальвацияның алдында бір махинация істейін деп жатыр. Мен деп все ғой ойлаймын. Ә, Малыбаевта жағдайын күштілеп жасап апты ғой, анау здание точно Малыбаевты, да? Молодец. Жарайды, ол атамызға тиіспей ақ қойыңыз. Атамызға рахмет. Иә. Ол бізді сыйлайды ғой. Біздің бала шағамызға, келешек ұрпағымызға сабақ қашамыз. Иә. Қайларға емес шығар деп ойлаймын енді өз басым.
Жол дұрыс емес. Кесін. Кім келеді? Басшылар кесін. Кесін? Олар, ол иттердің ата-бабалары емес, біздің ата-бабаларымыз осы жерге, жер үшін айқасты. Жанын берді, қанын берді. Яғни олардың ұрпағы тұру үшін. Көрдіңдер ма, иттеріне келіп едік, келатыр деді ғой. А біз акиматқа барайықшы, біздің алдымызға шықпайды. Тыңдамайды, алдымызға шықпайды, ешқайсысы. Көрдіңдер ма? Иттер, да. Айлап шығамыз біз. Министерствоның алдына, кімнің акима Күлгентінің алдына шықпайды, ешқайсысы. Здание 1500 квадратов, зайдите в информбюро, там прям новости вышли. 1500 квадратов на 700 миллионов тенге, 600 чем-то миллионов, почти 700 миллионов, построили вот такое здание для кошек и собак, которых только 3 месяца содержат, а дальше волонтерам раздают. Пусть сами волонтеры собирают этих собак, а тех, кто не заберут, многодетные сами сказали, будут ухаживать. Они хотят продавать вообще многодетные этих собак. Они их продадут, еще по квартире могут купить. Шошқадан төмен қолды, енді иттен төмен қолды. Оны істеп атқан, үкімет емес, оны істеп атқан, именно акимат, көрдіңдер ма? Я вам вот говорила же, бесполезно Тоқаева просить. Тоқаев білмейді де шығар бұны. Білет Тоқаев, Тоқаев кіммен сөйлеседі ғой, ана иностранка иттерге болсатын. Кімеді гүлінар ма, зарплатам бес, үйге ақша жинай алмайсың. Иә? Мен 110 мың тағып отырмын күніне, айына 110 мың. Ол үшін жаңағыдай тамағыма, киіміме. Конечно, жұмыс істеп миллиардты тонап үй алатын. И то шетелге қыдырған жоқпын, өмірімде барған емеспін, ресторанға барған жоқпын, ішімдік ішкен жоқпын. И вообще на наши деньги построено, открывайте, посмотрим, что вы там построили на наши деньги. Я баян, я осындамыз. Енді келсен сұмдық мына иттері, мысықтары деген, сенің менің балашағымнан өмір жит боп тұрған. Директор приедет. Пусть едет, что? Басылады ғой. Ну, қарауын өзі сөйтсек, қалған не істейін? Ну, кого ждем? Какой результат? К директору вы же сами сказали. Директор, акимат. Ну, посмотрим. Пока рукой придерживаю. Иттер жүрді. Бұл кісі ойлады ғой, ана ладынбен ұра бұрып. Авторитеті жоқ аналар болар, жүрген бештер деп ойлады ма, может быть. Мына орыс деп ойлады ма, келді ғой, жаңа деп елеп өтпейіліп тұр ғой. Өлмемесе сенмен сөйлесейін деп тұрады ма дейсің. Иә. Вообще, сіз қазақсыз ба, орыссыз ба? Акимат, көп балаларды бәрінен жүр ғой. Ну, сіз біздің менсінбей тұрдыңыз ғой мына жерде. Сөйлеймін қазақша, білемін қазақша. Иә, жоқ, қазақша сөйлегенде молодец енді, бірақ. Жоқ, рахмет. Бізді сөйлегеннің әңгіме жоқ. Иә. Үлкендікке кетіп сенмен Акимат жасып төбелесейін деп тұр ғой. Иә. Жоқ, акиматтықтар өзінің стратегиясын құрып отыр. Бізді қоғамға көп балаларды жексұрын қылып бітті. Телевизорден айтады, көп балаларға мынаны беріп жатырмыз. Ақша жасалсын деп айтып отырмын. Үй салып беріп отырып, ананы істеп отырып, бала шағасын енді. Ал негізінде келгенде мен не әлі бірмен қыда тұрып отырмын әлі. Бірақ каждый второй менен сұрайды. Әлі үй берген жоқ па? Телевизорден айтты ғой. Үй бердік деді ғой. Мен айтамын, мә берген жоқ, берсе айтамын ғой саған. Айтты ғой бұлтыр. Айтты ғой. Үйдің очередь емес, кім келді сол кіреді. Бездомный көшеде қаңғып жүргендер. Үш жасқа дейін қазір келген малютандай кашалар деген. Бездомный көшедегі бештердің үйі мынадай емес қой? Иә. Вы в центр ресоциализации съездите, ағалар? Вы в центр на Чехоева 14 ездили когда-нибудь? А? Ездили вы когда-нибудь? Таза бичхана. Сол жерге иттерді барып жатқызсын. Мына жерге адамды жатқызсын, мынау сұмдық қой. Вот сейчас приедут сотрудники акимата, вы им свои требования, замечания. Передайте вы тоже. Вас же лучше слушать, чем нас. В общем, ждем тогда. Акимат батарейку не буду сажать. Давайте. Алдында. Вот. Это я его знаю, это которые у него сердце пересадили, да? Самолет сюда. Все. Куни.
А? Нет, нет, дура что ли? Саламатсыз ба? Я чешир Да, хотели посмотреть, откройте, покажите, что там происходит вообще. Что вы, кого вы содержите, на чьи деньги содержите, на чьи деньги построено это здание. Откуда вообще, кто инициатор вот этого всего? Кто спонсирует, кто содержит, на какие деньги этих собак кормят? У нас вопросов очень много. Оршама, Казахшама. Оршада, Казахшада, айта беріңіз. Аудитория екі тілден атысыда, айта беріңіз. Ашым Хайруллин аты. Мынасы Данияр Абдулов. Данияр Абдулов, атыңызды естіп қалдыңыз. Иә, жаңа естідік. Біз сіз нелеріңізді көріп жатамыз. Көрдіңіздер ме? Иә. Сыртынан көрдік. Ішінен көреміз сені. Не көрмекшісіздер? Мысықтарды көреміз, Даниялар. Бізді деген жеп қояйын деді ғой. А, деп ырылдады. Кешіріңіз, аты жөніңізді ұмытып қалдым қайта. Абдулов, Әшім. Әшім аға, Әшім мырза. Біз көп балалы... Сәл бұл түсіріп жүреміз, иә. Иә, конечно. Көп балалы аналар, мынандай бір әділетсіздікке қанымыз қарайып, жанымыз ауырып тұр. Біздің неше жылдан бері акиматқа, министерствоға барып жатқанымызды YouTube-тан көріп отырсыз. Екі жылдан бері. Иә. Бала шағамыздың көп балалы болған екен, ең азы төртеу. Жаман временкада тұрамыз. Мысалға алты баладамыз. Жаман временкада тұрамыз. Өзің үшін тудым дегенде сөздерді көтердік. Енді келіп, енді соңғы жылдары мынау топалың болатқан екен, қазір пандемия ішінде жұмыс жоқ. Енді неше жылдан бері кезекте тұрғандар бар, үй қайда дес, аренды жилеуға да келістік, 5 жылдан кейін қайтадан да көріп, оған да келістік, оны да бермей отыр. Үй жоқ, ақша жоқ дейді. Енді біздің қанымыз қарайып тұрғаны мынандай жерді қоршап, итке жағдай жасағанда біздің балаларымыз неге 5 балам 12 метр квадрат жерде неге тұру керек? 8 жыл, 10 жылдан бері отыр. Олардың даже былай көкшөбі жоқ ойнайтын, көкшөбі жоқ. Иттердікі бар Қазақстанда, біз менікі жоқ. Неге? Бұл әділетсіздік қой. Еще содержаниесі бар. Неге дүргіндік ақшасы? Далада, неге далада қаңғып жүрген иттерге мынандай 3 гектар жер бөлінеді да? Мына жерде қаншама аналар сиюші еді, мына очередьте тұрған бүкіл аналар сиіп кетуші еді мында. А неге оларға күніне ақша бөлінеді тамақтарына? А неге біз далада қаңғып жүру керекпіз бала шағамен? Ит өлген жер болса да заман заман тұрушы еді осында үйсіз жүрген адамдар. Еліміз, мемлекетіміз, әкімшілік жағдайды жасап жатыр ғой. Бізге не жасап жатыр? Енді ішінде жасап жатыр, жасап жатыр деп айтпаңыздар. Жасап, жасап жатса біз неге жүреміз? Біз неге жүреміз? Бір күнде барлықтарыңызға... Мысалы бізге дәл бір балаға 10 мың теңгеден бөледі. Ана жерде итке 10 мың теңгеден бөледі. Бір күнде... По одному, по одному говорите. Бір күнде мынандай үлкен қаланың атын бір күнде ауыстырып, бір күнде өзгерді. Бір сағатта. Ол деген бірақ күнде болды. Ал неге бір күнде бізге мынандай үйді бере салмайды? Мына жерде біз тұрамыз, мына иттерді өзіміз бағамыз. Бізге берсін мына жақты. 8 жыл, 10 жыл болды. Жоқ, неге бермеске керек иттер? Біз мынандай қаңырап, мынаны қараңызшы, қандай кең дала мына жерде. Мына жерде кім ойнайды? Неге бала шағалы? Болдыңыздар ма? Біз 1,5 жылдан бері табан тоздырып келе жатқан адамдармыз. Спонсор жоқ, іздестіреміз, қарастырамыз. Спонсор мына иттерге, мысықтарға табылады, мына кететін балдарға табылады. Қандай спонсор? Ол спонсор істеп жатқан жоқ, акимат өздері істеп жатыр. Бүкіл көшеде қаңғып жүрген иттерді қоя берсін. Мына қаңғыған ит емес. Қаңғыған ит емес. Жоқ, қаңғыған итті көрсетейін, көрсетейін. Олар онда келеді. Ана жақта қаңғыған адамдар келмейді. Қараңыз, соны көрсетейін мен сізге. Қараңыз бізге. Жоқ, біз сізге былай, ағай, подождите, я скажу. Біз сізге подождите, біз сізге далада қаңғырып жүрген балаларды көрсетейік. Не дейсіз? Оған не дейсіз? Оған әкімдік, үкімет жасайды. Сіз кімсіз? Подождите, сіз кімсіз? Бөлім басшысымын. Сіз кімсіз? Бөлім басшысы. Қай жерде істейсіз? Осы Астана әкімдігінде. Кімге жасайсыз? Кімге жұмыс істейсіз? Кто ваш непосредственный руководитель? Әкімшілікте? Все, какие проблемы? Какие проблемы? Ага, дверь откройте, мы посмотрим. За наши народные деньги, что вы построили? Курик, о, біз нақшамыз. Жоқ, ішінде көреміз. Ашыны сезді. Біз народ. Көреміз, қандай мысықты асырып жатсыз, көреміз. Ашыны сезді. Ашыны, сізге ентеспей қояқ. Интернеттен көрдік, сіздің жүрегіңіз ауырады екен. Есті ашыныз. Курик. Қандай мысықты, не, қандай біз нақшамызға кім асырып жатқан? Ашыныз. Әкімшіліксіз ба, ақыры? Ашыныз, ашыныз. Открывайте, будем смотреть. Пусть вся страна видит на прямой эфир. Сумелегеттерді білеміз, қандай болатын түрлерін.
Это вы для элиты построили. И бізге анау керек жоқ, айдалада бір апарып қойған иттеріңіз керек жоқ. Мынан бәрін бизнеске айналдырып отыр. Байлар, мынан бәрін бизнеске айналдырып отыр. Адина, Адина. Ага, сіздер, қыздар, білмегеннен кейін бетке айтпаңыз, мына бизнеске айналдырып отыр деп ол артық болады сізге. Жоқ, жарайды, ол сөзді қайтып айтыңдар. Ана мен жеген тамақтар мен балашағам жеген тамақ. Сонда балаларды қырып тастау керек па? Неге қырып тастау? Сонда балаларды қырып тастау керек па? Откройте, покажите, что вы там сделали. Покажите нам, что вы. Пошлите. Ішіне кіріп көреміз не істеген. Баладан сонда болашағымыз баладан мына иттер артық болып тұр ма, сонда олардан жоғары болып тұр ма? Сіз қараңыз, біздің қазір мына Қазақстанда шошқаларды бақса жақсы ақша төлейді, иттерді бақса жақсы, оның бәрі міне қандай кең жерді бөліп қойған. А сонда мынау далада біздің балаларымыз қалаған жеттерінде амал жоқтан барып мы керек бұл елімізге. Аға, түсіндің бе? Керек, білесіз ба не керек? Не керек? Қазақ ұлты, чтобы казахи, да? Балалашы. Подожди, сіздің ұрпағыңызды жалғастыратын, сіздің ұрпағыңызды жалғастыратын, біз міне аналар туамыз сол балаларды. Сол үшін ит тумайды сізге ертең. Сіздің ұрпағыңызды көтеретін, жасайтын үшін қазақ әйелдері. Мен 120 мың теңге төлемеймін аға. Жоқ, иттер ашыңыз көрсетіңіз. Ішінде көреміз қандай мысықты, қандай условияда содержать екен. Көреміз. Халыққа жақсап жатыр деп. Жасасап жүрмейміз біз. Ішіміз қызғана жүрген жоқ. Ол халық үшін дұрыс па? Ол деген болашағымыз үшін жасалып жатыр. Болашағы үшін. Сөзді бұрмаламаңыз. Сендер тойымсызға алып келе жатырсыз сіз мына сөзіңізбен. Жоқ, миллион беріп миллионға тоймай жатсын деген әңгіме келіп тұр ғой әңгімеңіз. Сондайға аудастары. Айналайын, аласыз. Кезегің келет, аласың. Қашан? 18 жылдан кейін ба? Әлі 13-15 жыл болған аналар бар. 8 жыл болды. Тұрғандар бар. 7 баласы мен 12 квадратта тұрады. Қарап отыр. Қарап отыр. Жоқ, айқайлай бермеңдер. Ашсын, көрсетсін. Не бағып жатқан? Не үшін ақшаны бөліп жатқанын көрсетсін. Не үшін бөліп жатқан? 10 мың теңге төлейді айына. 10 мың теңге. Бала басына. Бір балаға 30 күнге 10 ақ мың теңге төлейді. 10 500. Подождите, подождите. А сколько вы выделяете на одну собаку в день? Мен оны айта алмаймын қазір. Неге айта алмайсыз? Данияр, можно вас? Жоқ, оны айтып қойды ғой. Жоқ, кеше айтып қойды ғой, прямо неге. Прямойды айтып қойды ғой. Қанша? 20 мың деді ма? Импортный тамақтар тұрған екен. Күніне бір итке. Можно у вас спросить, сколько вы в день на одну собаку выделяете? В день? У нас это по новому, новую купляться если делать, на этом среднюю, как, ну, наверное, на одну собаку по 10 тысяч рублей. На одну? Сколько у вас таких собак здесь? 1000 вы сказали, багана там. 1000 вы сказали? Нет, да она, кстати, такой, мон ит пар дед вот. 10 тысяч. Сунда. Здесь получается, это питомник, его в прошлом году построили, и он рассчитан на 500 мест. 500 собак в день кормить по 10 тысяч тенге. На 500 мест рассчитан и 250 кошек. Вот получается, ну там вот вопрос ранее задавали, то что ну зачем построили питомник. Ну, его получается построили в рамках ну, всеобщей гуманизации. Какая гуманизация? А дети что? Вы нам не надо говорить, но гуманизация, не гуманизация, он барпана, волонтерларға айтыңыз. Бізге конкретно айтыңыз, күніне бір итке қанша ақша кетеді бір мысыққа. Сол болды бізге. Вот, на данный момент получается, ну, одну собаку, вот, ну, согласно правилам маслихата, которые здесь еще есть, в основном. Вот без лишних слов можно? Вот. Сколько на одну собаку выделяется денег? Получается, ну вот если вот в этот питомник делать, как раз, где-то примерно 10 тысяч. 10 тысяч. 10 на одну собаку. Азар! Один день! Один день! А у нас в месяц на ребенка 10 дают! Кошка сколько получает? В день кошка сколько получает? Ориентировочно по кошке сколько получает? Два раза меньше? А кошка в день 5 тысяч получается? Это все предварительно. Ёлки-палки, народ, вы смотрите, что тут происходит. На собаку в день 10 тысяч тенге выделяют. 10 тысяч в день. На ребенка в месяц 10 тысяч выделяют. Это предварительно.
предварительный расчет. Какая разница, предварительные расчеты? Охренеть можно. Откройте нам, мы посмотрим, как живут эти кошки элитные. Ашсын, ашсын, Данияр. Не бар. Курик. Өз ақшамызға салынған нәрсе бұл дұрыс па? Халықтың ақшасына салынған нәрсе. Біз ішіне кіріп көрдік. Қай меценат осы жерге ақша салды? Бар ма онда меценат? Бір меценат бар ма мына жерге ақша салған? Нет. Нет? Все, все, открывайте нам двери. Халықтың ақшасына салынған. Все не за ты мес, дұрыс па? Давайте, открывайте. Открывайте, мы зайдем туда внутрь, посмотрим, на какие шиши живут. Откройте, Данияр, пожалуйста. Ашнес, Данияр. Открывайте, вот ваш руководитель сказал же открыть вам двери. Открывайте. Вы открывайте. Вот он сказал, что вы не разрешаете. Открывайте. Открывайте двери, ага. На вас сейчас весь народ смотрит, Казахстана. Вы что, людей за нос водите? Открывайте, мы посмотрим, что вы там творите. Сіз біреудің ақшасын санағанда, акимат өліп кетеді мені. Менің простой қарапайым халықтың ақшасын санағанда олар өледі. Ашыңыз, ашыңыз. Бас, все, давай. Бұл еріккеннен салынған дүние емес қой? Қалай еріккеннен? Қалай еріккеннен? А біздің бала шағамыз керек емес болғанда, онда неге жағдайды жасамайды, халықтың жағдайын? Қашанға шейін қаңғырып жүреді, қашанға шейін біреудің квартирасында тұрады? Итке 10 мың тенге. Қыздар, в день на одну собаку 10 тысяч тенге. На одну собаку и на одну кошку 5 тысяч. Это еще предварительный. Это еще больше может быть, вы понимаете? Если это предварительные в апоте. Я просто тут эмоциональность. Айна. Вот вам, пожалуйста, страна. Вот кого кормят. Вот почему матери ходят на улицы и требуют у нашего народа. Инвалидам детям столько не дают. Вот тебе. Кадыгынди, кадыгынди помещение. Шикарное помещение. О, мама мия. Туалет. Душ, что это? Ит тұрады. Мә, міне, иттің бөлмесін көрдіңдер ма? Иттің бөлмесі. Ит шомылады ана жерге, несімен. Батареймен. Бізде Чехоева 14, знаете, да, улица Чехоева 14, там люди, бездомные люди живут. У них батареи меньше, чем здесь. Вот вам, пожалуйста. Вот вам, пожалуйста. Сахар, надо где-то мама ладно, даже кислых наш. Вот, мамочки. Вот как вас за нос всех водят. Каждую собаку закрывать. И что вы думаете, мына жерге алабайды отырғызсаңыз, мына бумажный есік, мына алабайды сындырып тастамайды дейсіз ба? А, аға? Сіз мына проекті істегенде, ақшамызды бөлгенде, соны қалай не учли? Мына есікті қалай, опилковый есікті қалай, ит, алабай, ит қалай сындырып тастамайтын? Итке мына да есіктің не керегі бар ма шеті? Қыздар, оның қолы бар мен ашып. Не керегі бар ма? Покажите на второй этаж. Мысықтар, жаңа біз терезден мысықтарды көрдік. Қайда ол мысықтар? Түсінші, екінші этажына шығақшы, екінші этажына. Не, ана көрдіңдер ма? Вот вам, пожалуйста, условия для собак как создают. Для матерей и детей таких условий не создают. Масқара сұндық қой мынау? Қазақстанда только ит болып туылу керек екен ғой. А, ит болсаң ғана сен өмір сүре аласың. Қыздар кеттік. Ит шошқа болып туылу керек. Мөлдір! Кел, Мөлдір! Еще двухэтажный салып қойған иттерге. Мысықтарға. Астана, Астана. Спецсон. Мә, иттер мынандай ваннаға шомыла мәне.
Вот вам, пожалуйста, рахат. Ой-ой-ой. Ташкент здесь, ну? Ит форточка ашалама, немене форточка, есть немен замок пен салған. Вот вам. Охренеть. А давай стены посмотрим, перегородки из чего? Стена. Кирпич. Кирпичные перегородки. Короче, одним словом здесь это. Тут основание. Мы через окно мысықтарды көрдік біз. Вот так. Это только для собак построили. Смотрите, вот народ. Для собак это вот такое помещение. Посчитай, сколько комнат. Посчитай, сколько комнат. Интерьер свет какой полон. 26 комнат. 26 комнат. Осторожно, не упади. Вот так вот, вот, народ. Смотрите, как у нас уважают и ценят собак. А детей у нас, вот детей, у нас не уважают и не ценят. Дети хуже собак у нас сейчас в стране. Еще бездомный итерге, еще күніне 10 мың теңге. Масқара. Мысықтарға 5 мың теңге. Это еще предварительно, может быть и больше. Может быть и больше. Давайте, ходим. Вот мысықтарға питомник. Душ, ванна, смотрите, для кошечек маленькая. Вот раковина. Отойди. Брюхо у них приличные. К ребрам. Карман встать. Хорошо, кармдар, нам спал ванна. Хайда на то. Их не кормили даже. Не трогай, не трогай. Вот так вам, пожалуйста. А? О, а зачем кошкам, собакам? Это морозилка, смотрите. Морозилки, новые морозилки кошкам, собакам. Упаковки. А где ваше руководство будет сидеть? А где хирургия? Давайте посмотрим. А здесь что? Операция хирургическая. Просто не моечные, не лерва. Не, Титан, Аристон. Ё-моё. Для народа столько не сделали, сколько для кошек и собак. Масқара. Біз үкімет масқара екен. Ужас. А здесь что? Здесь душевая. Для кого? А, ну слава богу, хоть что-то для народа. Вот так, мы только посмотрели одно крыло, вот второе крыло. Открывайте второе крыло. Фотография. А где Акиматовский? Че он ушел? И что вы с этими кабинетами? Одно и то же. А, ну пойдемте то. То же самое, Игорь. То есть это получается... То же самое, что вы смотрели. Да, крыла, да. А где у вас вот это же сидит же? Мне интересно, где сам директор где сидит? Масқара, вы видели? Душмен новый холодильник. А ну-ка. Вот тебе, пожалуйста, хандай, дай лектор мне. И терге. Масқара. Баларға дәрі бермейді тегін. Зато мысықтарға береді тегін. Мысық ит болу керек біздің. Кірмей қойдыр. Скажу за хирургия же у них. Что-нибудь сломается сейчас. Ой, ванна. Мына халыққа ондай жоқ қой аппаратура мынау. Ужас. Вот это что за аппаратура? Ё-моё.
Нет. Тут и роддом. Здесь можно многодетным рожать даже, я смотрю. Знаете, как кирбоса нас не разорлязать? Нет, кварцевание там есть. Кварцевание, все как положено. Вот тебе и есть. Таняра, где вы тут будете сидеть? Где у вас помещение? Офисное. Где это помещение? Показывайте. Будем все смотреть, что вы там на наши деньги выделили. Амина. На же джай охрана отрас. Кириверсте. Охрана джай ты жимель. Вот так. Сонда не, но не сундук сонда. Ага. Қалай сонда сіздер балаларды иттерден, мұртықтан, мысықтардан жақсы это артық көресіз ба? Иттерді, мысықтарды? Мынаны түсіну жоқ, олай деп айтпаңыздар. Бұл бұрда бір керек. Шаруа. Көріңіздер. Жоқ, дұрыс, бұларға қалпарамай еді. Қазақстанда ақша көп екен. Шоколад құдай шоколад. Дұрыс жасасын, оның керек шаруа. Бұл да керек шаруа. Жасап тұрш жері. Халқым бұндай. Жасап тұрш. Жоқ, кетіреп дейді. Кетіреп жүр ғой. Жарай. Бүркенде барлығы жағдай жасалап, оған сіздер олай деп айтпаңыздар. Жоқ, мен 10 жыл, 12 жыл деген оңай жыл емес ағам. Бір үйге қарап отырмыз. Ашынатындай бар негізі. Ей, бері шығып жеңгерші. 10 жыл деген оңай жыл емес қой. Шыңғаш бері қарай. Хабарласам. Вот народ. Офисқа алып барам дейді мына кісі. Вот так, девочки. Вот так, народ, смотрите, как у нас уважает и ценит собак и кошек. А детей, многодетных матерей гнобят. В тюрьмы сажают и штрафуют. Жүріңіз аға. Келдік па до конца арлай кенді. Музей сияқты. Таза музей болды ғой. Жүріңіз аға. На вас сейчас весь Казахстан смотрит. Склад, склад, сирены сейчас, склад, там ажат там. Кометку. Бұл жоқта уже адамдар тұрады тұр. Но не арасында? Қағаз ба? Жоқ, май ғой. Ты чё? На. Положи мешочек. Ал көрейік. Мына жерде не аға? Кеш қыздар. А, они сюда переезжают сами? Картинка один деп қойған ғой. Ақша аямайды ғой. Жып-жылы ғой мына кісі. Сейчас я камеру утеру. Бұл жер иттерге, мысықтарға арналған жер. Бұл офис дейді уже. Вот, пожалуйста. Иттерге, мысықтарға арналған офис. Кресломен. Значит, арасында. Гостиница тоже будет. Офис? Нет, вообще будет. Пустое здание. Просто. На. Вот пустое здание. А там что, душ? Да. Вот как положено. Душ, как положено. Вот так, смотрите. Мне вот, на жерден, на терезден, куресендер мне. Иттерін далада тұрады.
Сосын кіргізеді оларды. Байлардың иттерін кіргізіп жуындырады. Күніне 10 мың теңге. Итке қарайтын іші бәле кірсен ол адам алаптыр, да? Одан да біз отырайық болып сіздер. Не, пожалуйста. Вот, пожалуйста. Тут санай до утра, то знай, ергер. Батареи потрогай. Ужас, сходи. Значит, один был более сам брюхо. А там на той стороне здания точно такой же собачий Валеры, да? На той стороне здания. Вот это все длинные. Будки, да? Все рассонные. Там кабинет. Да он не еще, он да кабинет просто. Чтобы кабинет. Капец. Вот вам, народ, смотрите, что происходит. Закрыто. В общем, вы видели, да, народ? Вы видели? На содержание вот таких кошечек, собачек, крыс или кого там они еще содержат, ну, хомячков, они выделяют в день, еще раз повторюсь, по 10 тысяч тенге. На кошек в день 10 тысяч. А, бізге балалардан жалеют в месяц 10 тысяч берді, да? Да. А этим каким-то собакам сонда күніне 10 тысяч берді, да? Охренеть, да. Можно вообще. Вот, сонда... и еще Акимат говорит, денег нету. Вот это здание на 700 миллионов построили. Сонда бізде Казахстанда баладан гору ит артық болып тұр. Да, я солай болып тұр. Ит артық, шошқа артық болып тұр. Жана, шошқа да артық болды ғой. Жылқа асырағанша шошқа асырайық деді ғой. Мың итке қанша ақша бөледі? Итке күніне 10 мыңнан осыны қоламыз, біз не істейміз? Иә? Итке бөлгенде онда балаларға да бөлсін сол ақшаны. И оны өкімет істеп атқан жоқ, оны акимат істеп отыр, көрдіңдер ма? Өкімет емес, оған акимат оған ақша тауып тұр. А өкімет оған ақша таба алмайды бізге балаларға. Сонда деген, біз конечно, акимат солай айына балаға сұрап тұрмыз, әр балаға берілсін деп. Біз төрт балаға бірінші беріп, оның өзі әзер берді қырылып жойдық, да? Бал деген есі жоқ қой? Есі жоқ бұл жерде. Исі жоқ? Исі жоқ, бұл осы жоқ қой? Исі ана жақта бар. Шықпаймыз, осында қонамыз. Сіздер айтыңыздар, общество. Уже комната таңдаватырмыз. Шықсын, бастықымыз келсін, акимат келсін осы жерге. Вот, да, да, жарық тұрған, іздесін лучше. Қатқал қой? Мне халмус. Харан, вот смотрите, вот мамы сидят, которые в месяц получают на каждого ребенка по 10 тысяч. В месяц. Сидят в здании, где на каждую собаку в день выделяют по 10 тысяч. Не диснер, сондагин, халм. Не диснер. Не диснер, а узн джаубу отравернер ослай. Джету же миллионга осындай здание сал перед икен біздің мысықтарға. Қаңғырып жүрген мысықтарға. Еще қаңғырып жүрген мысықтарма и иттерге. Мындай не какой-то там специализированный обучающий дрессировочный емес, қаңғырып жүрген мысықтармен итке істеп береді екен. Такого не мұсылман заңында жоқ, не біздің заңымызда жоқ, что собака и кошка превыше человека, превыше ребенка. Нигде во всем мире нету такого заңа. Екі жылына бір жұрмында, о, қарасай, ескі құқынына жаққа әкеп, мына ақшасын де отырғы бұла, қарасай, на ескі ескі. Енді біздің шетіміздің ақшамыз. На самом деле, екі жыл бойы сонда басымыз дұрып жүрміз, әр балаға пособие берілсін, ана мен балаға қорықсынды пособие түсіріміз, екі жыл болды, да? Сонда біз екі жыл айқайлағанымызда, сонда мына балаларымыздан ит артық болып тұр ғой, ит мысық. И да, ит мысық, міне бүкіл жерде ит мысық. Назарбаев айтты ғой, осындай әр жерден қаңғырып келіп жатсыңдар, сендер дачаларға келіп жатсыңдар қаңғырып деп ше, ал міне қаңғырып иттерді басып отыр ғой осында. Да, не салып, гостиница салып беріп отыр ғой қаңғыбас иттерге. Өз халқым қаңғыбас деген қандай? Өз халқым қаңғырып келіп жатсыңдар әр жерден дейді, Астанаға не үшін келіп жатсыңдар дейді, дачаларға дейді. Ауылдарға онда жұмыстарын, ауылдардың бәрін, значит, онда қаңғырып келмеу үшін ауылдардан адамдар. Сен Астанада шын қарып тұрған жоқ, если тұрмасаңыз ауылдарда жұмыстар болып жатса, жұмыс болып, үйлері болып, нормальный достойный зарплата болса, ішкім мына жаққа келмейді.
Үш гектар жер. Үш гектар жер бір здание салу үшін беріп қойды. Жан жағы міне бәрі осындай. Бізге 10 сотық жер бер алмайды. 10 сотық міне аналарға, маған керек емес, аналарға. Смотрите, 3 гектар жер мына жер. Міне спецсон мына жағында. Вот, спецсон дәл артында. Прямо на этой территории построили. 10 соток земли, 10 соток земли для народа нету, но 33 гектара земли для бродячих собак и кошек они нашли. Барсак жерге деген үміттенбей қойын, жер вообще бермейді, оны үміттенбеңіздер дейді. А сонда ит керге, сәкіз күшік-мүшіктер болады. Ишеме болмайды, ол жерде тұрады мамалар. Ол жерде қаламыз дейді. Жып-жылы помещение. Осында тұрамыз, рахат деген ғой. Квартирамда төлей алмай жүрмін, қазір мен шығара төлеймін. Еще ол жерден бөлек оны мен қоймай, әрбір итке 10 мың не деген сұмдық. Күніне. Күніне еще айына сонда бір итке 300 мың кетіп отыр. А біздің балашағамызға айына, мысалы мен многодетный мамамын, 5 балам бар, мен айына аламын 55 мың ғана теңге. Айына ол мен. Сонда неге иттерден не сартық сонда, біздің балаларымызда не сартық болып тұр бұлардың? Артық болып тұр ғой. Там собаки, значит, в общем, смотрите, народ, там собаки все эти, как их называют, хаски, потом овчарки, алабаи, да? Там если там такие собаки, да, овчарки, хаски, алабаи и питбули, кто их хангартватор он? Это брюдн и тера брюм на укмет нахшасна, сонда издание салпирватор. Там просто хангаржурген и тержок, ол и тер басқа бір жерде жатыр оларда. А мына жерде қандай сонда? Там кафель, линолеум, как положено. Вот будки специальные для них. Вот они, будки. С этой стороны. Вот эти два длинных коридора, вот каждое окно, это каждая комната для собаки. Все условия. У кошек, у собак есть окна, вода, как положено, батареи, все есть. Пожалуйста, мне. Но в сундук кой. Сонда 500 ит асыраймыз дейді осы зданияда. 500 итке 10 мың теңгеден это 500 итке, вот считайте, сколько это денег. У меня вообще слов нету. Вот, пожалуйста. И я плохая после этого. А? Шинукулова у вас деньги там требует, ворует, а? Акимат, что там, кто там с вас вымогает? Или волонтеры собачек и кошек у вас деньги напрягают вас? Почему для них вам не жалко по миллион, по миллиарду тенге отдавать, а детям вы не можете дать? А? Вот. В общем, осындай жағдай. Сұмдық қой бұл, да? Вообще, мен дам бар ғой. Естірім шоке болдым, да? Да. Біз жүрміз, да? Біреудің. Мына жерден мамалар кетпейміз дейді, әкімшілік келіңдер осы жерге. Келіңіз, сөйлесіңіз. Міне, вот әкімшілік пришел. Угу, осы жерге. Міне, мына кісі жаңағы осы жерден әкімшілік. Жылашы. О, кісі, вот ответственный за это здание. Сіз мына әйелдерді ит ретінде санаңыз, күніне 10 мың теңгеден тамақ бөлесіз, күніне. Міне, ит, міне, 10 ит келді деп санай беріңіз. Күшіктерін алып келіңдер. Мысықтарын ұмытпаңдар. Бес ит па, мысық па? Ит. А, бол? Итті өмір құштырып тұр ғой, мысықтан қарағанда да. Күніне 70 мың теңге аласың да, мына жерде рахаттанып өмір сүресің. Каждый, ана бір-бір кабинет, бір-бір балаға салып қоясыңдар. Бір-бір кровать салып бересіңдер. Біз күніне 70 мың аласың, біз байып кетеміз ғой. Иә, вот. Мына жерде кровать етіп тұр ғой, кушкавай етіп тұр. Иә, бесхозный стоит. 110 мың теңге. Менің қазақым рахмет, берекет атын мұғалым кісі екен. Бір құдай деген алдынан құдай шығатына жолы болар деп көзеге шығады алдынан деген дейді. Бір жақсы мұғалым кісі екен, пенсияға шыққан апам. Рахмет, берекет тапсын, дүние тұрғанша тұрсын. Бала шағамнан көрді. Апа, мен құдайдан жасырмаған сені жасырмайды екен дедім. Құсам қуып жібер, мен 5 бала шағам бар мінекей дедім. Болды, отыра бердім. Даже сен ал сол үйді әкіметке сөйлес дейді маған айтады. Не деп сөйлесем, мен ақшам жоқ. Саған сөйлейтін 17,5 миллионға беремін дейді.
Вот. Как ипотекет давал, хай твой сосед алди мной. Вот. Смотрите. Вот мне на. А где вы не звони, вы не звонили этому Бабу Муратову, Даурену? А кто у вас? А какой зам Акима вас курирует? Можно мы не такие не узнаем? А какой зам Акима курирует вас? Я. По городу Нур-Султан, какой зам Акима ваше управление курирует? Как Барлова? Ну вот Нуркенов для людей жилье курирует. Вот, например, кто там? Макен курирует соцблок. Бектурова курирует предпринимательство. А вас кто курирует? Фамилия? Я не знаю, Рини? А? Касым Жомарт Кемелұлы. А, вот он болсын болды, рахмет. Сіздер ондай сұрақтар еді. Жо, енді білмей тұрсыз ғой, кто вами руководит? Вахимати. Бірінші басшым өзім, прямой. Оны білемін, Дәулет Боранбаев. Шақтыңыз Дәулет Боранбаев. Мына жерге 10 ит кеп тұр, овчарка дейсіз. Мына жерге 10 овчарка кеп тұр міне. Арасында дворняшка. Маленький чихуахуа. Чихуахуа алабайлар мен мына жерде отыр. Чихуахуалар көп алмайды, 5 мыңнан бөлінеді күніне, пойдет оларға. Ақыры ит біз бай, все равно атымыз ит қой. Бала шағамыздан қайғайдағы ит күштер атып болып тұрмаса, олдар күнінде 10 мың теңгеден бөлі бір. Бәрендеттарға жер беріп тастап, оларға деген қарума-қарума не салып тастап? Нифига себе, олай болмайды. Осы шақырыңыз әкімшіліктен сіздің непосредственно кто ваш кури, кто ваш куратор вас акимата, пусть сюда едет. Ага, ага, сіз бай звонданыз, сіз бай звонданыз, подождите, қыздар, на жеге вот неше қатын, ой, неше овчарка? Сол овчарка. 15 овчарка кеп тұр деңіз. 15 овчарка мына жерге кеп. Маза, сонда сіз, сонда сіз халықты мазақтап тұрсыз ба? Сіз неге сонда? А сіз неге сонда халықты мазақтап тұрсыз ба? Енді біз қой солай тұрайық деп отырмыз, басқа амалымыз жоқ. Сонда сіз халықтан, балалардан бізден ақшамызды алып, сонда сіз бізді дурақ қылып тұрсыз ба? Кім сіз дурақ? Ваше управление. Кім сіз дурақ қылып тұр? Ваше управление, которое деньги на это все выпрашивает. Күніне 10 мың теңгеден алып, күніне 10 мың кім асырайды? Или вы делитесь там с кем-то? Когда ят болады? Ятын уже айтпай қойыңыз, уже давно бізді жоқ қылдырып жіберген. Мекемесі. Кімнен? Фамилию скажите. Фамилию скажите. Кто здесь хозяин, скажите? Кто хозяин здесь? На чьи деньги построен? Меценат какой-то построил? Кто построил? Акимат построил, вы сами сказали. Все? Акимат, они ходят каждый день, им жить негде. Они здесь будут жить, все. Они так говорят, вот. Итке да тулеватсыз ғой, мына жерде сіздің мойныңызға міне отырсын мына жерде. Дальше өзіміз, біз бәріміз бірігіп те тұра береміз, кішкене далада тұрғанша, анау қаңғып жүргенше осылай бірігіп те тұра береміз. Итпен бірге тұра береді не? Баға береміз өзімізде қалып. Ақыры акиматқа біз ит болдық па? До конца ит болып тұрайық мына жерде. Ақыры жексұрын болды ғой бізде. А что вы уходите? Ага, звоните сюда своим. Кто там баск ваш? Все, в очереди тут рад, мама. Салон. Жо, сізге рахмет. Иманыңыз бар екен. Сізге бата береміз. Жолыңыз ашық болсын. Сіздің бала шаңыңыз көрініс. Шын ғой. Мына бүкіл әйелдердің бағын ашып бердіңіз. Амин. Агентулардан бата алсаңыз ол керемет. Мына жерде неше мына айтамын, все болды, сау болыңыз. Отец екен ғой, бес балалар деп тұр ғой. Молодец, видите, понимаете. Міне. Милиционардан да бірінші жақсы адамдар келді. Бағанағы кездестірген ет полицейский, жылға батан, және сіз. Рахмет. Соңғы екі жылда
Мне бренши, а мне пе. Запомните, народ, народ должны знать своих героев. Вот это единственный чиновник Асани, который смог содержать вместо собак мне вот матерей. Скажи, га? Мяу, скажи. Мяу. Да это уже просто истерический смех у нас, извините, конечно. Бүгін талға тап. Назарбаев бізге 30 жыл бойы осы жерге біздің балашағамыз ешкім асырап келген жоқ. 30 жыл бойы 5 балама, 10 балама бәріне 10,000 теңгеден берді. 10,000 теңге берді. Ал бүгін осы жақында осы әйелдердің арқасында қаншама шығып көтеріске шыққаннан кейін әр балаға 10,000 теңге берді. Ну арқадан 10,000 теңге бір айға ғана бір балаға беріп тұр. А тут бір итке бір күнге беріп тұр. Бұл не деген масқара сонда? Әділетсіздік. Оған қандай, қалай оған көнеміз біз сонда? 300 мың бөлініп отыр. Сонда. Қайда сонда? Сонда қазақтың ұрпағы, ертең Қазақстанның көтеріп, боты вышли. Балалардың құны сонда ит құрдан жоқ па не? Сонда получается ит құрдан жоқ па? Бір ит құрдан жоқ. Әділдік қайда сонда? Әділдік қайда? Ертең Қазақстанның болашағын бәрін көтеріп, мұны балалар шығар. Еще қыздар, мына пандемия келіп, қазір жағдайды өте ауырлатып жүрген халық. Енді тіпті халық ауыр кезде, мыналар енді тіпті сұрап неге ол адамға бермейтін итке бермейді? Итті асырау әшейін цивилизация ма, не бұл өзі? Сондай көрсету керек па? Басқа обычная. Еліктеу, басқа елге еліктеу, басқа елге сенбесеңіз, әрбіреуіңіз үйімізді ағалаңыз. Подвалда тұрақ, подвалда тұрақ. Бақалармен өмір сұрбатыр қазір. Білмен қада бақамен өмір сұрбатыр. Ютубтан көріп отыр ғой, Мерза көріп отыр кісілерді. Вот и. Бақамен, жерінде баға басып кеткен. Клапы, тарахандар басып кеткен жерде. Күніне 10,000 теңге. Балнұр Мұхтаровна. Күніне 10,000 теңге бір итке. 500 ит асырайды осы жерде. 500. Бір итке санаңыз, бір итке күніне 10,000 теңгеден болса, айына 300,000 теңге. 500 итке оны умножайте. 150 миллион айына тек қана итке. Алты мысық қана көрдік. Ол алты мысықтың қалғаны қайда? 5,000 теңге жеп отыр ғой енді бұлар сонда. 5,000 теңге күніне. Ар жағында тұр да мысықтар. Екі жағында ғой, екі қыруы. 250 мысық. Рахат қой, конечно, бізге онда осындай асырайық қой. 500 итке орын бар деді. Барып сұра. Бала. Значит, 500 балаға орын бар. Еще ана жақта 1000 ит бар дейді. Олардың бәріне ақша кетіп жатыр қаншама. Бір мысықтың бір айға бөлінген ақшасы менің 5 балама шаққанада жүрегім қалмайды мен. Ана иттерді көрдің ғой. Жүз мың алам. Күміс, сүміс бәрін қосқанда 130 мың алам. Бір мысықтың баласы құрады. Жай, сен помещениені айтсайшы. 700 миллион теңгеге помещение салыватыр. Новости читали, да? 17 регионға осындай салғызамыз дейді. Вот так. Қазіргі пандемия. Бірген істеп жатыр. Сонда, Данияр, сонда сіз вот вам, когда волонтеры эти пришли, вы не могли сказать этим волонтерам предложить, если вы так за них сердцем болеете, за этих кошек и собак, сами стройте для них эти вольеры и дома? Вы им предлагали такое? Нам же говорят, сами воспитывайте. Своих детей сами воспитывайте. Пусть они, почему вы не предлагаете? Подождите, пусть скажет. Подождите. Получается. Ну, питомник устроил другое управление, устроил управление регенерации. Нам его питомнику передали, получается. Мы не были, остановили сервис, не был заказчик этого питомника. А, получается, в 2017 году гуманизация когда прошла, ну, перед экспо, прошла массовая гуманизация, с тех пор заложили, что нужен питомник, ну, столицу построить, и как бы, вот, с того момента придет. Нет, вы скажите мне, когда вот к вам приходят сюда волонтеры, да, вот в соцсетях, и мы вот смотрим, да, мы в соцсетях все посмотрели, и там смотрим, да, волонтеры возмущаются, да, и вы почему этим волонтерам, как нам говорит правительство, идите и сами обеспечивайте, если они вам нужны, почему вы так не говорите им, этим волонтерам? Почему мы должны со своего мы со своих налогов, да, кто-то полы моет там, да, кто-то там говно подтирает, да, где-то ходит в больнице, санитаркой работает. Почему они должны со своей зарплаты, с бюджета этого города тратить на собак и кошек эти деньги? Для чьей-то прихоти.
Согласно правилам Маслихата за 2000, принятое 2017 года, поправки. Какого? 17 года? В 2017 году были поправки, получается, по Маслихату. И вот с того периода было принято решение, что собак нужно 60 дней содержать. До этого, получается, а потом? До этого периода никогда в столице животных так не содержали. Максимум 3 дня содержали, потом было естественное умерщвление было. Ну? После 17 года, когда приняли эти правила, после этого 60 дней теперь содержит животных. Это питомник, это первый уникальный проект в стране, который построен. Чей это проект? Можете сказать, чей это проект? Это управление регенерацией, его активно... А кто руководит регенерацией там у вас, Басток? Управление регенерацией сейчас уже расформировано, его нет, но... Ну кто тогда руководил этим проектом? Видите, я... Там вот эти, нам по факту его вручили, нам, потому что как бы мы не были, основной сервис не был заказчиком этого питомника, и мы никаких... Ну вы сейчас все друг друга на себя откидываете, кто был инициатором этого проекта, инициатором этого проекта. Основной сервис не проходил этот питомник, нам вручили, передали его. А кто инициатор вот этого всего проекта? Это нам Исикешев, что ли, получается? Это вопросы, видите, они как бы я не. Ну, его строили в период, если Турунтайчик. Потому что мы вчера в новостях прочитали. Исикешев начал, Султанов строил, Кульгинов закончил. В информбюро вот так написано. А когда Исикешев, когда уже Султанов и Кульгинов сидели, тогда уже матери восставали, и они видели, что матери. В общем, сюда нам позовите вашего зама Акима, который курирует вот этот вопрос с этим домом. Скажите, не надо, все, что вопросов столько, мы смотрим, тут у вас еще, нам сказали, что у вас там сердце больное, нам лишние проблемы с вами тоже не нужны. Сюда позовите, пожалуйста, нам руководство, вот это, именно с Акимата кто? Пусть Акимат Даурену позвоните, потом кто там, Талгат Абай еще у нас, который любит, главный режиссер нашего города, который все время фильмы про меня снимает и про вот Назиру. Сейчас сегодня 100% говорю, Хазар, со мной что-то будет, потому что я вот сюда басым сухтым, да, Синдерменберге кельдым. Сегодня про меня либо 9-10 серия выйдет, либо что-то они еще придумают. Вы не могли бы сюда позвать руководство ваше с Акимата? Я звонил, они уже на дети, он просто здесь... Вы правильно поймите, вы попросили открыть его. Все? Спасибо. Спасибо вам. Спасибо за внимание. Вот мама Ларва Шердебулат. В общем, если что, смотрите, мы попозже выйдем на связь, пока кто-нибудь к нам сюда приедет. Я просто пришла, потому что девочки, потому что у меня смотрят, у меня есть зрители. Смотрят меня в Фейсбуке. Поэтому я хотела показать народу, как у нас как наш бюджет города не жалеет для собак в день по 10 тысяч и на кошек там, я не знаю. Это еще предварительные расчеты, как сказал Данияр. Неизвестно, еще больше будет или меньше будет. Но мне кажется, что у нас меньше никогда не будет, а больше у нас всегда будет. Поэтому, знаете, вот попозже мы выйдем. Следите за нашим эфиром.